Қайырлы күн, Қазспорт телеарнасының көрермендері, волейбол сүйер қауым. Алдағы сағаттарда сіздермен біз Алматы және Ару Астана командалары арасындағы тартысты тікелей эфирде тамашалайтын боламыз. Бұл Петропавл қаласындағы осы күндері өтіп жатқан волейболдан 29-шы Қазақстан чемпионатының 4-ші тур ойындары. Бүгін жарыстың соңғы күні. Первый темп и эмоции, к вашему вниманию, представитель Ару Астана. Айлом Пышинова становится тем самым человеком, который набирает первый балл. Ну и 1-1 на табло, 1-1 у нее на футболке, на майке, да, и я думаю, что в принципе все закономерно. Все сошлось в данной ситуации. Не стало, да, мощно пробивать Фарида Маулен аккуратно так накатом. Ну, вполне могла и рискнуть. Не знаю, почему не стало. Может быть, нужно еще какое-то время, чтобы втянуться, да? Айра Колдина. 33 жастағы волейболшы. Қабылдау бар. Не қуаныш кім арқылы? Маулен арқылы. Және Сыраешкина мен Каламоц Мауленге шабуылды аяқтауға мүмкіндік бермейді. Динара Қожамбердина. Мәулен өзі асықпайды. Насенко. Қожамбердина. Сыраешкин арқылы әдеттегідей. Мозина дайын. Жасмин өзі ойнап жатыр. Кім шабуылға шығады? Майра Колдина. Екінші аймақтан. Және осымен ойының 14-ші минутында бірінші партия өз мәресіне жетті. Әдемі хайлайс, сіздер назарыңызда. Санова на приеме. Плохая снова доводка. Поэтому без атаки Астана остается. Вот сейчас пробивает Фарида Маулен. Ну и она тоже до площадки пока добить мяч не может. Соответственно, в защите Алматы играет надежно. Яковлева тут из второй зоны, конечно, разбирается на раз-два. Кожамбердина на подаче продолжает прибывать. Старикова. Айтадан Фарида Мәулена арқылы шабуыл. Турасындағы түсініксіз жағдай. Мына жерде Айлым Қойшынова және Фарида Мәулен бір-біріне кедергі болып қалған сияқты. Қандай керемет жағдайда бұл доп ойында сақталып қалған болатын. Қарлығаш элементін орындаған Ару Астана ойыншылары ерлік байқатуда. Сонымен ойының 34-ші минутында екінші партияда аяқталуға жақын. Фарида Мәулен, Ания Қуаныш, Сармурзин арқылы Ина Яковлева мұндай соққыға дайын. Және Старикова. Старикова бір ұпайды өз командасына алып беріп, екінші партияда Алматы командасының пайдасына шешілуіне өз үлесін қосып отыр. We'll be right back.
Вот, вот Фарида Маулен атакует со средней дистанции, прошивает этот блок, первое очко набирает, 1-0, Орел Астана выходит вперед на старте этой партии. Еще бы отмотать, да, память на первый сет, как бы не впервые в матче, да? Нет, не впервые. Но нет, все-таки не договорились, кто должен играть по мячу. Арасана командасын күтпейміз, деген менде бұл жақсы тәжібие жинақтау аланы деп, ойны деп санау керек. Қараңыздар, Арасана командасы маңызды ұпайды алып отыр. Старикова қазір топ-тойынға қосып отыр. Ойнау керек, қандай тамаша, аяулым Қойшынова. Міне, осылай ойнау керек. Бұл жаңа зор үміт күтіретін ойыншылардың бірі, аяулым Қойшынова. Бұған дейінде өзгеде ойындарда әдемі шабуылдарды ұйымдастыра білетін ойыншы ретінде есімізде қалған. Және Яна Петренканың мына жерде ұпай алуы Алматы командасына, Аруасына, ұжымына қарсы кездесуде жеңіске жетуге мүмкіндік беріп отыр. Осымен құрметті көрермендер, біз көрсетілімді аяқтаймыз. Сіздер үшін жұмыс істеген комментаторлар мен Индира Бектенова және әріптесім Александр Олейник. Амандықта жеңіскенше сау болыңыздар дейміз.